Ассаламу алейкум, қадырлы ағайын. Сәлеметсіздер ме күнтізбенің тұрақты көрермендері. Бүгін Қазанның екінші жұлдызы бейсенбі. Қазір хабарымыздан көретін ақпараттардың аңдатпасына назар аударайық. Қазақ ғарышқа ұшқан күн. Робот-инкассатор, жапондардың жаңалығы мүшел жаста. Адамның атасы маймыл ма? Қағарлы Иванның қазандалуы, татар халқы тарихының жаңа беті. Үндістанның ұлы перзенті Махатма Гандидің туған күні. Бүгін танымал актер Тұңғышбай Жаманқұловтың туған күні. Танымал фотограф Энни Лейбовицтің танымал туындылары. Аспанға қараймын әні әншінің бағын ашты ма, әлде керісінше ме? Сонымен 2-ші қазан Қазақстан тарихындағы ең зор оқиғалардың куәсі болған күн. 1991 жылдың дәл осы күні Кеңес одағының батыры Тоқтар Оңғарбайұлы Әубәкіров ғарышқа ұшты. Ағамызды әрине құттықтап қоямыз. Ал Тоқтар Әубәкіров ғарышта 7 күн 22 сағат 13 минут болды. Осы аз уақыт ішінде Қазақстан ғылымы үшін маңызы зор деректер жиды. Қазақтың тұңғыш ғарышкері жайлы келесі материалдан біле аласыздар. Әріптестеріміз әзірлеген бейнематериалға назар аударайық. Қарағанды облысының Қарқаралы ауданында 1946 жылы туған Тоқтар Әубәкіров авиация институтының түлегі. Оның есімі ең әуелі ұшқыш сынақшы ретінде танымал болып еді. 1976-92 жылдар аралығында Тоқтар аға реактивті ұшақтың 50-ден аса жаңа түрін сынақтан өткізді. Оның батылдығын, тәуекелшілдігін әріптестері де басшылықта мойындап, 1988 жылы Кеңестер одағы батыры атағына ұсынылады. Ал осыдан 2 жыл өткенде ол ғарышкерлер құрамына алынады. 1991 жылы 2 қазанда Тоқтар Оңғарбайұлы Союз ТМ-13 кемесімен Байқоңырдан ғарышқа ұшты. Тоқтар Әубәкіров Қазақтың тұңғыш, ал Кеңестер одағының ең соңғы ғарышкері. Гүлә, сен білесің бе? Тоқтар Әубәкіровтен кейін ғарышқа ұшқан қазақ ғарышкері ол әрине Талғат Мұсабаев. Әрине білем, Талғат Мұсабаев ғарышқа алғаш 1994 жылы ұшып, аспан әлем 126 күн зерттеген. Ал 1998 жылы 2-ші мәрте ұшты. Қазір ғарыш агенттігінің төрағасы. Екі ағамызда Қазақстанның ғарыштық мемлекет болуына үлкен үлес қосты. Олармен бүгінде бар ұрпақ мақтанады. Мен де мақтанамын. Нұрсұлтан, қазақстандық ғарышкерлер енді ғарышқа қашан ұшады? Гүлназ, Байқоңыр бар халқымыздың перзенттері ғарышты еркін игеретін заманда туар. Себебі бізде бүгін ақ ұшуға даяр ғарышкерлер негізінде көп деп ойлаймын. Робот-инкассатор, жапондардың жаңалығы мүшел жаста. Адамның атасы маймыл ма? Қағарлы Иванның қазандалуы, татар халқы тарихының жаңа беті. Үндістанның ұлы перзенті Махатма Гандидің туған күні. Бүгін танымал актер Тұңғышбай Жаманқұловтың туған күні. Танымал фотограф Энни Лейбовицтің танымал туындылары. Аспанға қараймын әні әншінің бағын ашты ма, әлде керісінше ме? Эфирде күнтізбе бағдарламасы. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Гүлназ, білесің бе? Осыдан тура 12 жыл бұрын Жапонияда робот-инкассатор пайда болған. Оны не істемекші? Неменеге ойлап тапты екен? Ал мен білем оны. Өйткені кеше айтып өткендей, 1-ші қазанда Жапонияда саке күні. Олар тойлатады да, ертеңіне ешкім жұмысқа шықпайды. Робот дегенде біздің көз алдымызға Робоко фильміндегі басы, қолаяғы бар құл темір елестейді. Ал робот-инкассатор 4-бұрышты темір қорап. Ал оның биіктігі 14, ұзындығы 120, ал ені 87 сантиметр. Ал салмағы 380 келі. Бұл робот ақша, зергерлік бұйымдар секілді құнды заттарды тасуға арналған. Темір инкассатор пайда болғанда күллі әлем енді банктер қарапайым инкассаторлардың қызметін қажет етпеді деп шулаған. Бірақ ешқандай заманауи техника адаммен теңдесе алмайтынына қазір әбден көзіміз жетті. Дегенмен жапондықтар адамға ең жақсы көмекші осы құл темірлер деуде. Ендеше жақын жылдарда қолданысқа беріледі деген жаңа роботтармен танысалық. Назар аударыңыздар 7-ші арнаның осы тақырыпқа қатысты 7 жаңалығы. Жапонияның химиялық зерттеулер институты 2015 жылы РИБА деген аппаратты қолданысқа береміз дейді. Ол қимыл қозғалысы шектеулі адамдарға арналған. РИБА-ға кембағал жандарды көтеру, алып жүру міндеттері жүктелген. Екінші кезекте Питтсбург университеті жасап жатқан PER-MMA деген мүгедектер арбасы. Мұның ерекшелігі дөңгелекті айналдырып отырған арнайы электронды қолдарының барлығында. Робот арба жолына зақым келіп, қолаяғы істемей қалған адамдарға арналған. Ал Францияда жасалып жатқан Компай деген робот қарттарға таптырмас көмекші болмақ. Ол қарияларға дәрі ішетін уақыт болғанын ескертеді, және жалғыз ілікті қарттар қысылып қалса, жедел жәрдем шақырады.
Херб деген робот сатылымға түсе елдердің үй шаруасынан қолы біраз босайды. Херб үй қызметшісінің жұмысын атқаратын ғажап құл темір. Бұйрық те кетпейді. Су әкел десең су, нан әкел десең нан әкеліп береді. Кір, ыдыс жуатын машиналардың қызметін меңгерген. Автомат дәрігер мап-мамық көжек. Оның жұмысы қорқақ балаларды сабасына түсіру. Денедегі құрылғылар баланың жүрегі тез соға бастағанын, денесі бірісіп бір суғанын біле қойып, көжекке хабар береді. Сол кезде көжек баланың алақанына басын қойып, өзін сипатып, емдейді. Ал Калифорния технологтары келер жылы зағип жандарға арналған циклоп деген құлтемірді өндіріске шығармақ. Оның бір шағын бөлшегі адамның қарашығына орнатылады да арнайы камералар айналаны көрсетеді. Ал жол таңдамайтын шағын аппарат адамды жетелеп жүреді. Осы орайда Тамер деген балалар дәрігерін айта кетпесе болмас. Ол биыл қолданысқа беріледі делініп еді, бірақ ғалымдардың үлгермейтін түрі бар. Адамның атасы маймыл ма? Қаһар Ливанның қазандалуы, татар халқы тарихының жаңа беті. Үндістанның ұлы перзенті Махатма Гандидің туған күні. Бүгін танымал актер Тұңғышбай Жаманқұловтың туған күні. Танымал фотограф Энни Лейбовицтің танымал туындылары. Аспанға қараймын әні әншінің бағын ашты ма, әлде керісінше ме? Күнтізбе бағдарламасын әрмен қарай жалғастырамыз. Нұрсұлтан, сен адам маймылдан жаратылған дегенге сенесің бе? Гүлназ, мен Қазақстанның футбол құрама командасы футболдан әлем чемпионы болады дегенге сенем. Мен біздің елде парақорлықтың болмайтынына сенем. Мен Қазақстанда тегін пәтер беретініне сенем. Бірақ адамның маймылдан жаратылғанына сенбейді екем. Алла сақтасын. Бауыржан Батырдың Дарвиннің атасы маймыл болса болған шығар, менің атам адам дегені дұрыс екен. Мен де сеніңкіремеймін. Адам маймыл деген ой Чарльз Дарвинге 5 жылдық сапар барысында келген екен. Дұрыс айтасың. 1831 жылы Америка жағалауларын зерттеп, меридиандарды анықта деген тапсырмамен мұхит арқылы сапарға шыққан Дарвин аралдардағы түрлі аңқыстардың қаңқаларын жаратылысын зерттейді. Сөйтіп, олардың қалай өзгергендігіне көз жеткізеді. Ал 1836 жылдың 2 қазанында сапардан оралған соң зерттеулердің кітабы етіп шығарады. Ал 20 жылдай уақыттан кейін түрлердің пайда болуы деген кітап жазады. Міне сол кітап дарвинизм теориясын насихаттап қоғамды елең еткізді. Шынын айтқанда дарвиндікі әлі теория күйінде, оның айтқандары әлі толық дәлелденген жоқ. Иә, тіпті адамзаттың бастауы деген неандерталь адамының да төңірегінде дау шығып жатыр. Германиядағы Осаттас елді мекенінің маңынан табылған адам қаңқасы жасанды бір ғалымдар атақ шығару үшін әдейі қолдан жасаған болуы мүмкін. Енді бұны ғалымдардың үлесіне қалдырайық. Ақиқатын анықтап, анығын айтатын солар. Ал мен бір халықтың тағдырына әсер еткен оқиға туралы айтқалы тұрмын. 1552 жылдың қазан айында қаһарлы Иванның әскері Қазан қаласына басып кіреді. Бұл күн патшаның татарларды Ресей империясына қосқан күні болып саналады. Содан бергіде татар бауырларымыз тәуелсіз ел бола алмады. Олар қазір де федерация құрамында. Кремльдің ерекше сәулеті де сол қазандағы құрылыстың көшірмесі екені құпия емес. Иван Грозный қыпшақтардың жиені. Ол таққа отыру үшін қыпшақ әскерінің көмегіне көп жүгінген. Ал өз күшейіп алған соң Алтын Ордаға шабуыл жасап астанасы сарайшықты жермен жексен еткен. Қорқынышты деректер екен. Жақсылыққа жамандықпен жауап қайтару аса ақылды адамның ісі емес. Енді Гүлназ, қаһарлы деген сөздің өзі бәрін айтып тұр емес пе? Ол аса қатал қанқұйлы патша болған негізінде. Орыс елін 3 ғасырдай уысында ұстаған көшпенділер дәл осы Иван Грозный кезінде әлсіреп биліктен айырылып қалған. Жиен ел болмайды дегенді осы патша дәлелдеді дейсің ғой. Жақсы, хабарымыз жалғастырайық. Күнтізбенің алдағы бөлігінен көретіндеріңіз. Үндістанның ұлы перзенті Махатма Гандидің туған күні. Бүгін танымал актер Тұңғышбай Жаманқұловтың туған күні. Танымал фотограф Энни Лейбовицтің танымал туындылары. Аспанға қараймын әні әншінің бағын ашты ма, әлде керісінше ме? Күнтізбе өз жұмысын жалғастырады. Гүлназ, сен білесің бе? Үндістанда күніне 100-ден астам фильм түсіреді екен. Және ол киноның бюджетін білесің бе қанша екен? Білмеймін, қанша? 258 мың дышк, 340 мың бұдышк. Бүгін Үндістанда ұлттық мереке. Олар Ганди Джаняти мерамын тойлауда. Нақтырақ айтсам, бүгін үнділердің көсемі Махатма Гандидің туған күні. Негізгі Махатма Ганди өмірбаяны өте қызық. Оның күрескерлік рухына сүйсінбеске амалың жоқ. Экранға назар аударайық.
Махатма Ганди 1869 жылы өмірге келген. Ол 1916 жылы Үндістан ұлт-азаттық конгресс партиясына мүше болады. Бұл Ұлыбритания отаршылдығына қарсы күрес үдеген түседі. Махатма Ганди редактор болған «Жас Үндістан» газетімен жетісіне бір рет шығатын «Навадживан» журналы халықты азаттыққа шақырып, үлкен іс атқарды. 1919-1948 жылдары Махатма Ганди Үндістан ұлт-азаттық конгресі партиясының идеялық жетекшісі және беделді саяси басшысы ұлт көсеміне айналды. Оның Үндістаннан тайып тұрыңдар деген сөзі ұлт ұранына айналды. Ал 1948 жылы 30 қаңтарда ол Натхурам Годзе деген адамның қолынан қаза табады. Гандилер Үндістан мемлекетіне зор үлес қосқан әулет. Мысалы, 1980 жылдарда Индира деген есімнің сәнге айналуына Индира Гандидің беделі әсер етті. Күләс, білесің бе, мен бір танысым бар, өзі бір қызықтау жігіт. Сол өткенде Индира Ганди Махатма Гандидің қызы деп соғып жүр ғой. Досын қателеседі. Өткені Индира Ганди үнділердің тағы бір ұлы перзенті. Үндістанның тұңғыш үкімет басы болған Джавахарлал Нерудың қызы, ол Фероз Ганди деген парсыға тұрмысқа шығып, соның тегіне жазылған Раджив және Санжай деген ұлдары болған. Ал Раджив Ганди анасынан кейін Үндістанның премьер-министрі болды. Ай, мұны досым айтсам сенбейді ау. Үнді елі демекші өзің білесің. Үндістанда сиыр киелі жануар болып саналады, және оларға ешкім тиіспейді. Иә, оның рас. Осыған байланысты, біздің ауыл шаруашылығындағы ағаларымыз, біздің елдегі шаршаған, әлсіреп қалған арық сиырлардың бәрін соғымның алдында Үндістанға санаторияға жібереді екен. Мәссаған. Бүгін танымал актер Тұңғышбай Жаманқұловтың туған күні. Танымал фотограф Энни Лейбовицтің танымал туындылары. Аспанға қараймын әні әншінің бағын ашты ма, әлде керісінше ме? Эфирде күнтізбе. Одан әрі жалғастырамыз. Бүгін қазақтың танымал актері, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Тұңғышбай Әлтаразидің де туған күні. Ендеше Тұңғышбай ағаны туған күнімен құттықтаймыз. Гүлназ, Тұңғышбай ағаны үлкен де кіші де біледі ғой. Әйтсе де танымал актер туралы ақпаратқа зер салайық. Тұңғышбай Қадырұлы 1948 жылдың 2 қазанда Жамбыл облысы Байзақ ауданында туған. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, профессор деген атақтары бар. Халық оны театр мен кинода Хан Сұлтандарда ең көп сомдаған актер, үлкен дарын иесі ретінде таниды. Ол театрда Абылай хан образын 2 мәрте сомдаған. Ал кинода Қайыр хан, Әбіл Қайыр хан, Құнанбай образдарын ашты. Отырардың күйреуі фильміндегі Қайыр хан рөлі үшін Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанды. Ал Қан мен тер картинасында Сүйкімсіз Тәңірбергеннің өзін жаңа қырынан танытып, балапан басына Тұрымтай тұсына деп жан сауғалаған қазақтың болмысын бере білді. Гүлназ, мен негізінде Тұңғышбай ағаның дауысына қатты қызығам. Дауысы бір керемет қой. Әсіресе сол «Ақырғы аманат» фильмінде Ораз Мергенді тамаша сомдаған. Сынған қолын нөкеріне көрсетіп, «Әй, байлаш мына қолды, немесе кесіп таста» дегенде көз алдыңа қазақ батыры елестейді. Иә, ол кісінің дауысы керемет. Ән айтқанда тебірентіп жібереді. Ауылға туған барқай, шалғында аунап, құмында ойнақ салып қай. Қымбатты көрермен, жарнамалық үзілістен кейін қайтадан қауышамыз. Экраннан алыстамаңыздар. Эфирде күнтізбе бағдарламасы. Біз одан әрі жалғастырамыз. Бүгін сондай-ақ танымал американдық фотограф Энни Лейбовицтің туған күні. Әлемге аты шулы жұлдыздардың фото тізбегін жасаушы Энни қазіргі таңда сұранысқа ие бірден бір әйел фотограф болып саналады. Гүлназ, құрметті көрермендер, Энни Лейбовиц 1949 жылы 2 қазанда дүниеге келген. Оның анасы бар өмірін өнерге арнаған жан. Сондықтан Эннидің Сан-Францискодағы көркем өнер институтына оқуға түсуі қалыпты жағдай еді. Иә, 1970 жылдары Rolling Stone журналында редактор қызметін атқарған Энни 90 жылдардың бас жағында Нью-Йоркте өзінің фотостудиясын ашады. Оның бір ғана туындысы бүгінде бірнеше жүз мыңдаған доллар тұрады. Ендеше дәл қазір біз талантты фотограф Энни Лейбовиц түсірген 7 мегажұлдыздың ең танымал фотоларын ұсынамыз.
Танымал актер Леонардо Ди Каприо ол түскен фильмдердің санына жету мүмкін емес. Анджелина Джоли, американдық танымал актриса, режиссер, фотомодель, Оскар сыйлығының егері, Голливудтағы ең жоғарғы табысты актрисаның фотосы Эннидің сүйікті туындыларының қатарында. Энни Либовиц туындыларының әрғайсы өзінше бір төбе. Әйтседе арасындағы дарасы Королева Елизаветаның портреті. Поп-музыка жанрындағы даңқты орындаушылардың бірегейі, поп-музыка король атанған Майкл Джексонның суреті, 25 рет Гиннес рекордтар кітабына енген американдық аңыз адам. Арнольд Шварценеггер, Командос, Хищник, Терминатор және тағы да басқа көптеген фильмдерге түскен дүниежүзіне әйгілі актердің жеке өмірінен түсірілген фотолардың құны кез келгеннің қолына түсе бермесі анық. Испандық киноактриса және модель Пенелопа Крустың фотосы. Әп-әдемі, сүйкімді ару, 50-ден аса кинокартинаға түскен, атақ таңқыда жеткілікті актрисалардың бірі. Жарасымды жұп Сэм Мендес, ағылшын кинорежиссері, продюсер және драматург. Жұбайы Кейт Уинслет, британдық кино және театр актрисасы. Аспанға қараймын әні әншінің бағын ашты ма, әлде керсінше ме? Біз әрі қарай жалғастырамыз. Осыдан тура 2 жыл бұрын бұл әнді алғаш рет орындап шыққан болатын. Ол кездері тойларда күніне 7 рет қойылған, және антрактан кейін де 7 рет ойнайтын болған. Қазіргі тойларды шулатып жүрген қазақ халқының хиті. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың. Бізде қонақта Абай Бегей. Әбеке, ассалаум ағалейкум. Қош келдіңіз. Қойыңызды қиып келгеніңізге рахмет, жайғасыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Ал, Гүлназ, қонағымызға қояр сұрақтарың болса, мархабат. Сұрақтарым дайын, Нұрсұлтан. Абай ағай, сіздің мұңайыма үрбейбі әніңізді жақсы білеміз. Бірақ та бұл ән аспанға қараймын әні сияқты танымал болған жоқ. Сіз үшін бұл әннің танымалдығының сыры неде? Мұңайыма үрбейбі әні 2010 жылы шықты. Бұл ән негізінде Тараздық Бауыржан Бегахметовтің әні, сөзі сол кісінікі. Бұл ән сонау 78 жылдары қателеспесем, сол кездерде шыққан ән. Біздер енді жаңа өңдеуден жаңа версия дейді ғой, сөйтіп жаңартып шығарғанбыз. Бұл ән де негізі осы Қазақстанға тарады, бірақ енді Аспанға қараймын деңгейінде болған жоқ. Негізінде Аспанға қараймын авторы туралы естуіміз бар, Дәуір Сағындығов екен. Ол кісінің басқа әндері бар ма? Өзі қызылордалық азамат, басқа бұл Аспан қараймынан басқа әні жоқ ол кісіде. Бұл енді асабалық қызметін атқарады, мен қателеспесем. Бұл әнді қалай тарту етті? Сіз ол кісіні қалай таптыңыз? Бұл әннің шығу тарихы қызық болды. Мен енді өзім осы Алматыға келгеннен Ұлықпан Жолдасов ағамыздың студиясында бірге жұмыс істедік. Сол кезде Ұлықпан ағамыз маған қоңырау шалып, Абай, бір саған бір жақсы ән бар, егер сен айтсаң осы хит болатын сияқты деп маған тапсырды. Сол кезде келіп тыңдаған кезде бірінші мен жасыма келмейтін сияқты болып көрінді. Жаңағы аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайдым. Мен мысалы үйленген азаматтың, одан кейін ойладым, Ұлықпанаға маған келмейтін шығар бұл ән деп. Онда қарайын, сен айтпаймын десем, онда басқа біреулерге бере салайық деді. Тағы да ойланып қалдым да, енді хит болады дегеннен кейін жақсы, Ұлықпанаға орындап қарайық деп, содан орындап айтып қарап едік, сөйтіп кең көлемде таралып кетті. Айта кету керек, осы ән сіздің танымал болуыңызға үлкен септігін тигізді. Ғаламторларда, телеарналарда көріп жүрміз, кубалық жігіттермен айтып жүрсіз. Бұл бастаманы кім шығарды, сәтті шықты ма деп ойлайсыз ба жалпы? Бұл бастама негізінде кубалық азаматтар бір көп білетін өздерінің тілдерінде айтқанда, бір көп білетін осы біздің жаңа аспан қараймын өзіміздің қазақтың тілінде айтқан. Негізінде автордың рұқсатынсыз біреудің әні біреу орындауға болмайды заңмен алғанда. Сөйтті де бұлар кішкене өздерінің қателіктерін түсініп, бізге телефон шалып, біздің администраторлар олармен сөйлесіп, келісім шартқа отырып, бірігіп бейнебаян сүрсек, бірге орындаса қалай болады деп. Енді біз оларды негізі айтқызбай тастауға да болатын еді, бірақ енді біз қазақ болғаннан кейін кішкене мейірімділігімізді танытып, сөйтіп оларды құрметпен қарсылықта жаңағыдай бірге айтайық дегесін солай келісіп, бірге бейнебаян сүріп, жақын арада осы барлығын бітірдік. Қазір енді телеарналарына көрсетіп жатыр. Ресейлік әнші Тимати де осы әнді орындап жүр екен, ол сізден рұқсат сұрады ма? Бұл әнді Тимати орындап жүрген жоқ. Өткенде басқа мемлекеттерде концерт қойып отыр, мысалы Турцияда қойған концертінде сол аспанға қараймын ашқан, аспанға қараймын жапқан, Бакуде өткен концертінде дәл солай болған. Ол Тимати айтып жүрген жоқ. Менің айтқан дауысыммен «Это мой любимый казахский песня» деп тек қояды да қолын көтеріп билеп жүр бұлай. Халықты көтеріп алу үшін? Халықты көтеріп алу үшін шығар деп ойлаймын. Енді
алда уақытта бұйыртса, мүмкін ол тима-теменде бірігіп жазып қаламыз бе деген ойымыз бар. Мені негізі қуантатына, бұл біздің қазақтың бір әнінің сол басқа мемлекетке барып, сол жерде кішкене болса да жаңа аспанға қараймын, жұлдызды санаймын деген қазақтың сөзі естерінде қалса, сол мен қуантарлығы. Мен ең бірінші өзім интернеттен көргенде «Это мой казахский любимый песня» деген кезде мен көзім жас шығып кетті. Абай аға, менің осындай негізінде ақындық аздаған бір қасиетім бар. Соған арнап бір сіздің әніңізге ұқсастырып өлеңді шығарғанмын. «Жан жаққа қараймын, қарызды санаймын, сол қарызды қайтарса бақыттымын, арайлым». Қалай ойлайсыз, бұл әнді хит бола ма? Аспан қараймын, енді асып сөзі сияқты бұл. Абай аға, сізге үлкен рахмет, уақытыңызды бөліп келіп жатқаныңызға. Көрермендерге айтар тілегіңіз болса? Мені де көрермендерге айтатын тілегім осы барша қазақстандықтарға, әрқайсыларыңыздың отбасыларыңызға береке бірлік амандық тілеймін. Біз енді әнші болғаннан кейін, өнер адамы болғаннан бізді өсіретін де, өшіретін де халық. Біз сіздермен мақтанамыз, сіздермен қуанамыз. Ал енді бүгін сөз еткен «Аспанға қараймын» әнімен бүгінгі бағдарламамызды аяқтайық. Мархабат! Шырылдайсың бау тәтті, аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым, арманы талай.